Азаншы азан айтып жатқан кезде ол айтқандығы сияқты айт деген хадистер бар, жәннати боласың деген хадистер бар. Білесіздер ғой оны, иә? Сөйтіп айтады пайғамбар, азаншы айтқаннан кейін азаншының сөзін қайталаңдар, сөйтіңдер де маған бір рет салауат айтыңдар дейді. Ана қараңыздар. Кім маған бір салауат айтса, Алла оған 10 салауат рахымын төгеді дейді. Және содан кейін маған уәсиланы сұраңдар дейді. Аллахумма рабба хади дауати тамма уассалатил қаима ати Мухаммаданил уәсилата уәл фадила. Бар ма екен дұғаның ішінде? Уәсиланы сұраңдар дейді. Ол жәннаттағы бір ғана адамға берілетін мәртебе, мен сол адам болуын Алладан үміт етемін дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Иншалла сол кісі болады, Құдай қаласа. Мына бүкіл миллиардтаған үмметтің дұғасын Алла қайтара ма азаннан кейін? Сол кісі болады иншалла. Және кім маған уәсиланы сұраса дейді, менің шапағатым міндетті түрде оған жетеді дейді. Ана қараңыздар. Азанның дұғасы маңызды ма екен? Маңызды екен.